Орын алған қақтығысқа қатысқандардың арасында туысқандары құқық қорғау органдарында қызмет істейтін тұлғалар да тіркелген. 20 маусымда Шахтинск қаласында орын алған аймақтық бокс федерациясының мүшесі Иван Татсидің өліміне тіркелді. Қайғылы оқиғаға қатысты полиция ақпар берді. Шахтинск қаласына қарасты полиция бөлімінде Иван Татсидің өлімі жайлы қылмыстық іс қарастырылды. Сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүзеге асыру үшін ең тәжірибелі тергеушілер мен жедел уәкілдер тобы құрылған деп хабарлайды Қарағанды облысының ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Ернат Қалиақбаров. Оқиғаға қатысты күдікті анықталды. Ол Шахтинск қаласының 22 жасар тұрғыны. Тергеушінің талабы бойынша күдікті қазір 2 ай мерзімге қамауға алынған. Сотқа дейінгі тергеу амалдары барысында 20 маусымда сағат түнгі 12:30 шамасында Шахтинск қаласының автобекеті маңында болған жанжалға қатысушылардың барлығы анықталып ұсталған. Жанжалға қатысқандардың арасында туыстары полиция қызметінде жұмыс істейтіндер де болған деп хабарлайды Ернат Қалиақбаров. Сондай-ақ орын алған оқиға ішкі істер министрлігінің бақылауында екендігі де айтылған. Тәртіп сақшылары орын алған әрекетке байланысты әлеуметтік желі қолданушылардан өздері білетін ақпаратты бұрмаламауды, сондай-ақ заңсыз әрекеттерді болдырмау үшін қылмыстық іске қатысқандардың жеке деректерін таратпауды сұрайды.